Пиндуодуо сайтында зат сатып аламыз. Ол үшін өзімізге қажетті затқа кіреміз, суреттерін асықпай қарап аламыз және қанша сатылым болғанын қараймыз, астындағы отзывтар мен живой суреттерін қараймыз. Отзывтарды переводчикке салып, аударып көреміз. Затқа жүрек басып, таңдаулы заттар бөліміне тастаймыз, яғни корзинаға. Мына қызылды басып, ішіне кіреміз, яғни ішінде түсін таңдауға болады, киімдер болса, мысалы, размерін таңдауға болады. Мысалы, мына чехол 6,8 юань екен. Так, осыны қызылды басып, 30 штук жазып, 30 штугы 193,8 юань болады екен. Қызыл жүректі басамыз да, қызыл астындағы үлкен қызылды басамыз. Осы жерде алты саннан тұратын біз карточканы енгізгендегі пароль, соны жазамыз және карточканың артындағы үш сан CVC кодты жазамыз. Так, мына жерде Каспийдан өзінің паролі бар, сол парольді мына жерге жазамыз. Парольді жазғаннан кейін оплата өтеді сіздерден.